Алматыда ашылуға жақын қалған Төлеби көшесін ұзарту үшін жер телімін мемлекетке сатқан отбасы енді 30 миллион теңгені кері қайтару тиіс. Нысанды бағалауға мүлде қатыспаған олар 3 жылдан бері әуре сарсаңға түскен. Мүлікті мемлекет қажетіне алу кезіндегі түсініспеушілікке кім жауапты? Жапа шеккендердің мүддесі қорғала ма? Әріптесім Манас Қайыртайұлы анықтап көрді. Бұл шығыс айналма жолына дейін жеткен Алматыдағы ең ірі көшелердің бірі Төлебидің жалғасы. Алайда халықтың игілігіне деп ашылайын деп отырған жол халықтың көз жасына қалып отыр. Өйткені осыдан 3 жыл бұрын жол салынар алдында дәл мен тұрған жердегі сүріліп тастаған үйлердің дауы әлі бітер емес. Мелдебековтер отбасы 3 жылдан бері істің ақ қарасын айыра алмай келеді. 2013 жылғы қалалық мәслихат қаулысы мен Төлеби көшесін созу мақсатында әкімдік Назым Жақыпбаеваның атындағы жер телімін мемлекет қажетіне 32 миллион теңгеге сатып алады. Бірақ Медеу аудандық прокуратурасы Экспресс Консалтинг А компаниясы бағалаған соманы негізсіз деп тауып, нысанның 2007 жылы 500 мың теңгеге сатып алынғанын ескеріп, бар болғаны 1 миллион 600 мың теңге тұратынын алға тартады. Аудандық соттың соларды қолдағаны, қалалық соттың да соларды қолдағаны маған тіптен түсініксіз. Мына жердегі үйіміздің, жеріміз бәрі 1 миллион 600 мың теңгеге бағалап отыр. Ал 1 миллион 600 мың теңгеге кім не ала алады мына жерде? Бақылаушы орган аудандық және апелляциялық сотта жеңіп шығып, олардан 30 миллион теңгені мемлекет кірісіне қайтаруды талап еткен. Ал ерлі зайыпты алған ақшаны қажеттілікке жұмсап үлгерген. Бұл ретте заңгер маман қайтарылатын қаражат үшін жапа шегушілер бағалаушы мекеменің үстінен іс қозғауға құқылы дейді. Әрі тартыс әкімдік пен бағалаушы компанияның арасында болуы тиіс. Бірінші, бәсекелестік тудырмаған автомобиль жолдары басқармасының жауапкершілігін анықтау керек. Екіншіден, тәуелсіз мүлікті бағалау компанияларының мүлікті сол кездегі нарықты құнға байланысты бағалады ма, сол туралы арнайы сараптама жүргізу керек. Ал Медеу аудандық сотына берген жауабында прокуратура шағымын әкімдік пен Алматы қала жер компаниясы заңсыз әрі негізсіз деп табады. Заңгердің айтуынша мәселенің бұлайша ушығып кетуіне елімізде мүлікті бағалайтын мемлекеттік мекеменің жоқтығы басты себеп болып отыр. Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.